Талдықорғанда дзюдодан республикалық турнир өтіп жатыр. Оған еліміздің барлық аймағынан мыңнан аса балуан келген. Жарыс жасөспірімдер арасында ұйымдастырылған. Бәсекенің бәсі жоғары. Өйткені үздік шыққандар спорт шебері атағын қоса иеленбек. Дзюдошылар бәсекесі балалардың қысқа демалыс күндеріне арналған республикалық дәстүрлі турнир болып есептеледі. Биыл қатысушылардың саны рекордтық көрсеткішке жетіп отыр. 1000-нан асып жығылады. 9 ұлдар және 8 түрлі салмақ дәрежесінде қыздар күресіп жатыр. Қазірдің өзінде бірқатар нәтижелер белгілі. Жалпы командалық есепте Алматы қаласы мен Жетісу облысы және Қарағанды аймағының балуандары үздіктер тізімінде. Осы жерде талай мықты спортшылар күресіп отыр ғой жылдан жылға. Өткен жылы қарасаңыз, осы жарыста күрескен осы Алматы облысының спортшысы Садуақас Бегарыс деген спортшымыз қазір ересектер арасында республиканың чемпионы болды. Ол бала осы көзімізше осы жарыста кішкентайында күрескен бала еді. Сондай деңгей осы өсіп жатыр. Бұл турнирде үздік өнермен көзге түскен балуандардың бірі Бауыржан Мақсатұлы. Алматыдан келген дзюдошы 25 келі салмақ дәрежесінде сынға түсіп, 5 кездесу өткізген. Ол татамиде қарсыластарын алып та, шалып та жығып, мықты екендігін дәлелдей білді. Менің жасым 14, мен Алматы қаласынан келдім. Мен бұл спорт түрімен 6 жасымнан бастап қатысам. Бұл спортқа мен тұрған жолым себебі мен осы спортта әлем чемпионы болып келеді. Бұл дәрежеге барлық баланың жеткісі келетін армандарым бірі. Мен сүйікті әдісім подхват. Бұл бірені мен 2 балаға қолдандым және жеңдім. Бұл жарыста 1-ші, 2-ші, 3-ші орын алған балуандар спорт шебері атағын еленеді. Сонымен қатар бұл турнир ақпанда Астанада жалауы желбіретін ел біріншілігі мен жазда ұйымдастырылатын халықаралық жарыстарға дайындық болып отыр. Спорттық шара ертең аяқталады. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы.